Елімізде жұмыстан босату институты енгізілуі мүмкін. Ол өз өкілеттігін тесінше орындамаған саяси қызметшіні сенімін жоғалтуына орай қызметтен алумен айналысады. Мұндай босату туралы шешімді тек мемлекет басшысы ғана қабылдайды. Институт президент әкімшілігінің тапсырмасы бойынша құрылады. Аталған мәселе бүгін сенат отырысында талқыланды. Енді тиісті заңға өзгерістер енгізу көзделіп отыр. Сонымен қатар мемлекеттік қызметтегі басшылар мен орындаушылар саны реттеу керек деді мамандар. Кей мекемелерде басшылар саны орындаушылардан көп. Сондықтан мемлекеттік қызмет істері агенттігі олардың санын қайта қарастыруды қолға алуды ұсынды.